Бұл 11-ші сыныпта оқитын Қасым Әнес 18 жасқа дейінгі екпені салдыруға Қасым анасымен келді. Қасымның анасы Гүлшат Қарабасованың айтуынша, бұл вакцинаны әлем мойындап отыр. Ал індеттің алдын алудың бірден бір жолы ол уақытында екпе алу дейді ата-ана. Әлем мойындаған індеттен құтылудың бір жолы вакцина алу деп есептейміз. Сол 12 жастан 18 жасқа дейінгі аралықта вакцина алатын болғасын. Балам учеті тұрмайды, ешқандай аурулар жоқ, қосалқы аурулар ешқандай жоқ, хронический заболевание жоқ бұның. Сондықтан алу деп шештік. Бала күтіміндегі Айнаш Темірбаева да бұл екпенің денсаулыққа ешқандай зияны жоқтығын айтады. Өз болашағына алаңдап бүгін вакцина салдыруға емханаға келген. Ананың денсаулығына сәбидің денсаулығы тікелей байланысты дейді ол. Өз денсаулығыма байланысты екпе қабылдауға келдім. Менде барлығы жақсы, өз еркіммен аламын. Елімізде 12-18 жас аралығындағы балалар мен 16-37 апта аралығындағы жүкті әйелдер сәби босанғанына 42 күн толған әйелдерге екпе салу науқаны жалғасып жатыр. Ең басты ешқандай мәжбүрлік жоқ, барлығы ерікті түрде. Бұл екпені біз мәжбүрлі түрде салмаймыз. Ата-анасының, жасөспірімдердің ата-анасының өзінің келісім шарт, жаңағы келісім несін толтырып, анкета толтырылып болғаннан кейін біз ата-анасының көзінше салуды бастадық біздің не бойынша. Теперь жүкті әйелдерге келетін болсақ, олар өздері келіп алуда барлық екпені. Екпе алғаннан кейін біз медициналық қызметкерлердің несінде бақылауында 30 минутта болады. 30 минуттан кейін біз жағдайының несін бәрін қарап, жақсы болғаннан кейін үйіне қарай жібереміз. Еліміз бойынша жүргізіліп жатқан науқан осылай Жаңаөзен қаласында да жалғасын тапты. Мамандардың айтуынша енді мектеп және колледждерде арнайы түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Еркін Қарасайұлы, Батыр Ақмолдаев, Ақтау Ньюс.